Бүгін сіздерменен дәл осындай зеленый фон, футаж, яғни зеленый футаж арқылы фонды алып тастау, мына зеленый фонды алып тастап, видеоға қалай қою керек, соны сіздерге үйрететін боламын. Сіздерге зеленый фон, яғни футаж арқылы жұмыс жасауды көрсетем. Ал бастадық. Ол үшін менің каналыма тіркеліп, лайк басып, менің тұрақты көрерменім болуды ұмытпаңыздар. Ал бисмилля, бастадық, кеттік, жұмысқа кірісеміз. Pinterestке кіріп алдық. Pinterestке кіргеннен кейін көріп тұрсыздар мынандай. Енді Pinterесттен біз керегін іздеп тауып аламыз. Мысалы үшін мен жаңа осы жерге жазғанмын, сіздерге түсінікті болу үшін. Футаж деп жазсаңыздар, міне зеленый фоны бар. Мынандай зеленый фоны барлардың барлығын жасыл, яғни зеленый жерін алып тастауға болады. Өзіңізге керектісін таңдап аласыз. Сосын сіздерге тағы айта кететін жайт, мысалы үшін мына жерде мен маған керек болып қалады деген дүниелердің баршасын сақтап алғандарым. Сіздерге мысалы үшін мынау керек болды, осы фон керек болып қалады ау, кейін таппай қаламын ау, бір күні қажетіме жарап қалады десеңіздер, осындайларды сохранить дегенді бассаңыздар, профильдарыңызға сохранить етіп аласыздар. Яғни олар сізде профильде постоянно тұрады. Енді мен жаңағы самолетті міне профиліме сақтап қойған едім, міне көріп тұрсыздар. Осы профильға сақтап алған жерімнен жоғалтып алмайын деп сохранить етіп қойдым, жаңа сіздерге түсіретіннен алдын. Осыны мен сіздерге қазір қалай жасыл фонын алып тастауды көрсетемін. Мен бірінші копировать ссылку деп алып аламын. Міне баршаңызға алдыңғы сабақтарда бар, CSS ботпен қалай бөліп алу керектігі. Міне CSS ботқа төмендегі сообщение жазатын жерге басып тұрсақ вставить деген шығады. Міне жаңағы самолеттің ссылкасын біз қойдық, енді отправить етіп кішкене күте тұрамыз. Кішкене уақыт күтіп тұрсақ, міне бізге бөліп берді. Ашамыз, бөліп берді. Енді осыны загрузка болды. Біз осыны галереяға, міне көріп тұрсыздар, галереяға сохранить етіп аламыз. Енді осының жасыл фонын алып тастап, самолетикті қалай пайдаланамыз, қазір сіздерге сол жайында көрсетемін. CapCut'тың ішіне кірдік, новый проектті басамыз. Осы видеоны аламыз. Алдын ала дайындап алдым. Өзіңіз қалаған жеріңізге ондай зеленый фонды қоя аласыз. Мінекей, осы видеоның үстіне қазір самолетті қоямыз. Оны қалай қоямыз? Мінекей, ештеңе басылып тұрған жоқ. Яғни мынаны бассаңыздар, уже басқа функцияға өтіп кетесіздер. Сол себепті міне ештеңе басылып тұрған жоқ, барлығы тап-таза. Төменгі жақта қарасаңыздар, изменить, музыка, текст, наложение, эффекты тұр. Енді наложениені басамыз. Добавить наложение дегенді басамыз. Міне жаңағы зеленый фонымыз біздің. Зеленый фонды алдық. Енді осыны, міне сіздерге түсінікті болу үшін қараңыздар. Мына зеленый фон құры өзі тұр. Енді осыны үстін басатын болсақ, міне жиектері ағарды. Біз бұны басып тұрып, бұлай да жылжыталамыз, бұлай да жылжыталамыз. Өткен сабақтарды қарасаңыздар, мен осы туралы әр сабақта айтамын. Жазылған текстті болсын, қойған фотоны болсын, осылай жылжыталасыздар қалаған жерлеріңізге. Енді осы фотоны үстін бассақ, мына жақтағы суреттің жаны да міне қараңыздар, көкпен қоршалды. Енді осыны біз қалауыңызша бүйтіп үлкейтіп кішірейтсеңіз болады. Осылай мына жоғары жаққа апарып аламыз. Бізге аспанда ұшу керек қой. Міне мына жақтан кіріп, мына жаққа дейін жоқ болу үшін осылай қойып аламыз. Енді қараңыздар, зеленый фонды аламыз. Міне самолеттің үстін бастық, екі жаны аппақ қоршаулы тұр. Төменгі жағын жылжытып, міне вырезка дегенді көріп тұрсыздар ма? Вырезкаға кіреміз, хромакейді басамыз. Хромакейді басқанда міне пипетка, интенсивность и тени деген екеуі әлі белгіленбей тұр. Пипетка тұр, пипетка деген міне мынау. Енді міне жасыл фонға алып барып алдық. Мынаның барлығы міне жап-жасыл болды пипетканың іші. Енді міне интенсивностьті басамыз. Жылжытып көрдік. 100-ге апарып көресіз, міне қараңыздар. Мына жасыл жазуы көрініп жатыр, міне. Самолетті әлі жасыл бар, 24-ге әкелдік. Самолетті әлі жасыл фон тұр. 100-ге апарсақ, жасыл фон жоқ болды. Енді әр зеленый фонда әр түрлі болады. Кейбіреулерінде 80-ге әкелсең жетеді, 100-ге әкелсең өзі де жоқ болып кетеді кейбір фондарда. Сол себепті жасап жатырған, алып жатырған фоныңызға байланысты. 100-ге әкеледі екенбіз бұны. Енді тени дегені жасыл фондар жанындағы жоқ болу керек. Жанындағы жасыл фондары. Мысалы үшін, мынаның жанында әлі қарасаңыздар кішкене бар. Бұны да 100-ге әкелеміз. Енді окейді басамыз, яғни птичканы, төмендегі птичканы басамыз. Енді қосып көрейік. Енді осыны, біз бұны жылжытамаймыз уже. Осы басынан шықсын десеңіздер, осылай қоясыздар. Бұл қысқартылады, бірақ ұзартылмайды, себебі бұның өзі ұзақтығы осы ғана. Бұны тек қана былай жылжыталасыздар. Осылай ғана жылжыталасыздар. Енді осылай. Егер қайта-қайта қайталансын десеңіздер, мынаны үстін басасыздар. Төменде копировайтты басасыздар. Сол кезде міне
Samolyot ketdi. Ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü. Gider Қоя бермейсіздер. Осы мына кішкене жылжытып, мына соңғы жағына қарай алып барып алайық. Мына менен тұспа-тұс. Көрдіңіздер, онда екеуі тұспа-тұс болу керек. Енді қойып көрсетейін. Ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü. Gider acımı çekerim. Осылай жасасаңыздар болады. Наложение, кейде бұны наложениемен жұмыс істейді. Бұл наложение арқылы кез келген фото, видео қоя аламыз. Ал мынандай зеленый фондар тек қана осы наложение арқылы ғана қойылады. Кез келген осындай Pinterest'тен көрген жерлеріңізде ұнаған зеленый фонның барлығын осылай қоя аламыз. Мысалы үшін машина, осы самолеттің орнында машина болуы мүмкін. Ол машинаны да төменгі жағына жаңағыдай бассаңыздармен жылжылады ғой. Оны да үстіп машинаны төменгі жаққа әкеп қойып, фонын тазалай бересіздер. Бұл жерде адам да болуы мүмкін. Аяз атада, қыстың жаңа жылға қарсы аяз атада болуы мүмкін. Барлық нәрсе болуы мүмкін зеленый фонда. Өзіңізге қажетті зеленый фонды алып аласыз, осылай тазалап алып кәдеңізге жарата бересіз. Pinterest'тің іші енді шығармашылыққа өте тола орта. Pinterest'тің ішінен қалаған нәрселеріңізді алып жасай берсеңіздер болады. Өздеріңіздің міне фантазияларыңызға байланысты. Шақырту жасағанда да дәл осындай. Мен сіздерге қазір түсінікті болу үшін тек қана видеоға қойып көрсеттім. Шақырту жасаған кезінде де осылай жасай бересіздер. Керек заттарыңызды, керек видеоларыңызды баршасын Pinterest'тен копировать ссылку деп CSV-ботқа бөліп ала бересіздер. Ал фотоларды прямой копировать, скачать изображение деп сақтап ала бересіздер. Міне бүгінгі сіздерге ұсынатын сабағым осы. Каналыма тіркеліп, сабақтарымды өткізіп алмау үшін қоңыраушаны басып, әрқашан менің салып отыратын видеоларымды қарап отырыңыздар. Сіздерге мың алғыс. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Пайдаларыңызға ассын.